Саке, Аха. ассалаумағалейкум. Кеш жарық. Аха. Алейкум салам. Мгм. Ишар. Жігіттер, кеш жарық. Жаңаға Айдекен қайырлы кеш деймін, қайырлы кеш дұрыс емес, кеш жарық деп айту керек деді. Сол себептен кеш жарық болсын. Білем, оңтүстікте қалай айтады? Бізде бәрібір андай ешкімнің көңілін қалдырмаймыз ғой. Кеш жарық болса кеш жарық, қайырлы кеш болса қайырлы кеш. Дұрыс. Кеш Сәке, кеш. Аха. жалпы эфирге арқау болып отқан сіздің соңғы кездегі біраз жазбаңыз. Оның үстінде өткенде де біраз әлеуметтік желіде бізде бір шамалы пікірталас болған осыған қатысты. Кейін зерделей келе, жалпы енді мен былай ойға ортаға тастайын. Осыдан 15 жыл бұрын мен әкімдікте ішкі саясат бөлімінде басшылық қызмет атқардым. Сол кездегі көзқарас мүлдем басқаша болған менде. Біз мемлекеттік саясат болсын, әкімдіктің жұмысын ілгерілету үшін, позитивті жағын көрсету үшін бізде ол кезде құралдар болмады. Ол кезде әлеуметтік желі, сайт деген болмады. Бізде тек қана жалғыз газеті бар, өзімізді әкімдіктің, сосын бір телеканалымыз бар тұғын. Бірақ өкінішке орай ол біздің идеологиялық жұмысымыз өз деңгейінде дұрыс жасалмады ол кезде. Ол көп жастар көре бермейді ондай нелерді, ақпараттық біздің жұмыстарымызды. Қазіргі таңда қарасақ, енді сайт деген бар, әлеуметтік желі деген бар. Сөйтіп біраз зерде келе бізде енді қоғамдық жұмыста жүрген соң действительно мынау әкім жалпы мемлекеттік саясатты жүргізу, оны ақпараттандыру жағынан керісінше мен ойланам қазір. Сол мемлекеттік басқару органдары көбінесе осы сайттарды, әлеуметтік желіні барынша қолдану керек шығар. Ал қазіргі нарықтық жүйеде енді бәрі ақысыз жұмыс істемейді. Енді сіздің мүмкін мен түсінгенімше, сіз жалпы керек демейсіз, керек дейсіз, бірақ сапаға көңіл аударып, санын қысқартып деп түсіндім, дұрыс қой? Жо, менің айтып атқаным, жалпы мысал үшін дәл қазіргі уақытта әкімшіліктен ақша алатын сайттардың, жалпы мынаны біліп алайықшы, менің түсінігімде Қазақстанда сайт жасап отырғандардың 90-95% ол ашып қарасаң, кез келген сайттың артында мемлекет тұрады, ақша біреуден беріп жатыр. Енді бағанағы сайттарды, енді кейбір сайттарды деп айтайықшы, ішінде ашып қарасаң, бір мақала жазылады, қаралым, 3 қаралым, 2 қаралым, 1 қаралым, 5 қаралым дегенде. Енді сен мемлекетсің, сенің бір ақпаратың халыққа тарау керек. Енді ол ақпаратың тарамай жатыр екен да. Ол сен сайтқа ақша беріп жатсың, сайттан 3 қаралым болды. 3 қаралымды өрде редактор, сайттың қожайыны тағы да біреу көршісі келіп қарайса, ол 3 қаралым саған дайын. Сенің мақсатың жүзеге аспай жатыр. Неге осындай нәрсені ары қарай біз қаржыландырып отырмыз деп ойлаймын, бірінші нәрсе. Екінші нәрсе, қазіргі уақытта енді ол кезде 15 жыл бұрын сендердің кездерінде сәл басқашалау еді ғой. Ол кезде бағанағы әлеуметтік желі болмады, сайт майт деген ондай қатты дұрыс жұмыс жасамады. Ол кезде меніңше мынау әкімдіктің ішкі саясат ол кезде жұмысын жасап жатты әрине. Андай қазіргідей болған жоқ та, енді қазіргі уақытта реально қиын, бірақ мынау сайттан ақша алып отырған адамдардың бәрін артын қарасан, ол белгілі бір кез келген сайттың артын қарасаң, бір елім, ұлтым, халқым, жұртым дейтін бір блогерге біріншіге әйтеуір барып біреуге тірелесің ғой. И содан кейін барып мен пайымдаймын, бұл сайттардың негізгі мақсаты шынымен де бір ақпаратты тарату емес, әшейін жай мемлекеттен ақша алып, тиын жасап отыру. Енді былай ғой, мен енді бұл жерде пікірталас емес, пікір алмасу болсын. Былай анықтап алсақ, жалпы мемлекеттік саясатты қазіргі таңда қай жерде болғанды көп дұрыс ақпараттар. Мысалы, қазір заң қабылданды, бір ерекше бір қоғамдық бақылау туралы заң қабылданды. Немесе қазіргі кәсіпкерлікке қатысты ауылдық жерге жетпей жатқан қаражат бар ғой, соның механизмдер туралы ақпараттандыру керек.
сол телеканалдарға шыққан дұрыс па, әлде сайттарға шыққан дұрыс па? Жалпы қайсы дұрыс? Оны нақты айта алмайсың ғой. Телеканалға мысалы үшін ауылды жерлерде интернеттің де ұстамайтын ауылды жерлер көп та. Сен ол интернет ұстамайтын ауылды жерлерге оны қалай сайтқа бересің, оны қалай әлеуметтік желіге бересің? Оларға тек қана эфир арқылы ғана түсіндіре аласың, телеэкран арқылы да. Ал қалада керісінше, қалада интернеттің жақсы ұстайтын жерлерінде көбінесе қарапайым халық ол теледидарды көрмейді да. Мен қаншама танысым бар, 5 жылдан бері, 10 жылдан бері үйіндегі теледидарды өшіріп қойған. Онымен тек қана PlayStation ойнайды, басқа нәрсе істейді, бірақ ешкім телеарна көрмейді. Енді олар да әйтеуір бір жаңалықтан махрұм қалмайды ғой енді. Олар жаңалықты бағанағыдай сайттардан, әлеуметтік желілерден, сайттар болғанда да былай ғой, бағанағы елімізде 1000-ға жуық сайт бар екен дейді да. Ол басты мен ойлаймын бір 20-30 сайтты ғана ұстап отыра алсақ, ұстап отырған соларды ғана мемлекет ақшасын берсе, сол сайттар ғана, яғни кез келген жаңалықты берген күннің өзінде қарасаң алдындағы бір 10 шақты сайт қана шығады, солардан ғана оқып алады адамдар. Қалған бәрі копи-пест жасап отыр. Оны анау 998 сайттан кіріп ешкім оқымайды ол жаңалықты, қаладағы адамдар. Айдеке, өзің не қосасың, қалай ойлайсың? Мен жалпы мынау бұқаралық ақпарат құралдары туралы айтып жатсыздар ғой. Енді бұқаралық ақпарат құралдары классикалық тұрғыда бұл енді азаматтық қоғамда, демократиялық қоғамда бұл енді шын мәнінде төртінші билік деп айтылады. Шын мәнінде бақтың рөлі бұл жерде енді халық пен билік арасындағы диалог кейде ақпарат тасымалдаушы, бірақ мынау жалпы журналистердің жұмысы негізі осы ақпараттандыру да бір қызметіне кіреді, ақпараттандыру қызметіне. Енді бұл жерде мынау мемлекеттік тапсырыс туралы айтып жатырсыздар ғой. Мысалы, біріншіден бұл бюджеттен бөлінетін ақша негізі соңғы, енді шын айтайық, тиімсіз түрде жүзеге асырылады. Өйткені бізде енді жемқорлық мәселесі бар. Жаңа мен келісем, көптеген жасалып жатқан мысалы тапсырыстар, мемлекеттік тапсырыс көбінесе мынау жеке сол әкімдердің болсын, жергілікті атқарушы билікті немесе сол мекеменің, солардың пиар материалдарына бағытталған, солардың пиар, мысалы олардың қоғамдық пікірін қалыптастыру үшін, мысалы халықтың сол туралы көп білу үшін сол көп материалдар сол үшін жүктеледі, жоспарланады, мысалы жоспарлау кезінде. Сондықтан мысалы кез келген ұйымды алсаңыздар да, олардың негізгі міндеті халықтың ақпараттандыру емес, ал өзінің жеке мынау немесе мынау басшылардың пиарын, жеке брендін қалыптастыру, осы ұйымның қоғам алдындағы жұмыс жасап жатқан есебі, жұмысы, яғни жағымды қоғамдық пікірді қалыптастыру. Ал шын мәнінде халық көбі қазір ақпарат, мысалы мемлекеттік саясатта көптеген бағдарламалар жүзеге қабылданған кезде халық оны көп білмейді, өйткені халық енді қоғамға жалпы ол маңызды емес, және ол жалпы түсінікті нәрсе, мысалы билік пен халық арасында белгілі бір сенімсіздік яғни бар, мысалы, өйткені көп нәрселерге, бастамаларға аса қатты назар аудармайды, және оған көп мән бермейді. Ал егер мысалы олар көбінесе мынау мемлекеттік бағдарламалар көбінесе сол мысалы мекемеге барған кезде ғана сонда ақпаратын алып, сол кезде пайдаланады деп ойлаймын. Сондықтан бізде мынау көп мәселе айтылады ғой, ақпараттандыру дұрыс емес, халық көп білмейді деген мәселеде менің ойымша сол негізі бұл қоғамнан да байланысты, және сол жергілікті қоғамның осы бюджеттің тиімсіздігі. Ал енді бұл бюджет қайда кетеді? Әрине ол пиар материалдар заказ береді. Мысалы бір мекеме, мысалы, бір компаниямен жеке тапсырыс бойынша пиар материалдар береді, бірақ журналистика этикаға сәйкес ол материалдар негізі под знаком пиар деп шығу керек қой. Енді көп жағдайда ол да кейде ескерілмейді. Сондықтан меніңше ол кезде жемқорлық, байланысты олар тапсырыспен берілді деп жазады. Барлығын айтпаймын, бірақ көбі ол сақтамайды. Сосын мынау көп мысалы СМИ-лар бізде қазір, мен осы бақ саласын сонан 5-6 жыл бұрын
жастар саласында жұмыс істегенде сонда зерттегем. Сонда менің түсінуімше бізде мынандай мәселе бар. Орыс тілді және қазақ тілді бақ өкілдері. 10 жыл бұрын мысалы көбінесе сол мемлекеттік тапсырысты көбінесе орыс тілді бақ көп алып жүретін. Қазір оларға талап қойған соң екі тілді қатар ұстап келуге тырыс. Бірақ сонда да олардың негізгі нелері орыс тілді. Сондықтан мысалы мынандай сізде сұрақ қойып жатқан сұрағыңызда бақ біз енді азаматтық қоғам болсаң кез келген адам енді оған шектеу болмауы мүмкін. Сондықтан сан болсын, саннан сапа шығады. Сондықтан неғұрлым көп болса, әсіресе қазақ тілінде шығатын материалдар, сайттар, ол енді мынау не бойынша табиғат заңдылығына байланысты, енді кім білімдірек, мықтырақ, солар нарықта қалады ғой. Мысалы істемейтіндер істемейді. Сондықтан соған байланысты. Түсінікті. Айдар, былай ғой, біздің сәке тақырып бүгінгі мемлекеттік бюджеттен қаржыландыратын ақпарат тарату көздерінің тиімдігі мен сапасын арттыру. Мен ойымша сіздер қарсылық танытпайтын шығарсыздар, то что мемлекет өзінің саясатын ақпараттандыру мақсатында әлеуметтік желіні пайдалануға сіздер қарсы емессіздер, иә? Енді қаражат оған бөлуге. арнайы енді кім айту керек, бұл жерде андай не бар ма, мына кісі сөйлесін деген. Жоқ, бұл өз арамызда талқылау. Жоқ, жалпы оған қарсы емеспін, енді оған тура соған деп арнайы ақша бөлініп отыр ғой. Бірақ сол ақшасы, бөлінген ақшасы біріншіден акиматты бопсалайтын адамдарға емес, екіншіден акиматтағы тамыр танысы бар адамдарға емес, шынымен де тиімді жұмсалса екен деген ой. Тиімді ақпаратты тиімді жасау, иә? Жеткізу ғой ақпаратты, сол ғой. Енді қарашы, сәке, вообще тақырып былай болып тұр. Ақпарат таратудағы көздерінің тиімдігі мен сапасын арттыру дейміз. Мына жаңағы эфирге шықпас бұрын мен қарап шықтым. Жаңағы рейтингте бізде сайттың атын айтайын ба, айтпай қойын ба, енді өздеріңізді біліп отырсыздар ғой, лидер сайттар бар ғой. Бұларда анау қарал бойынша анықтайды екен. Сол ақпаратты қарап отырсам, мен олар жаңағы тапсырыстағы ақпараттарды береді. Мысалы, қазіргі заң қабылданды, немесе қазіргі декларация туралы кеп тұр ғой, мәселелер жазады да, бірақ оның қаралымы өте аз. Одан кейін төмен түседі. Шафқат біреуді жаңағы шығайын деп жатты, төбелеске десе, қаралым жақсы. Немесе жаңағы шоу-бизнестің өкілдеріне қатысты болса, жеке өзінің отбасылық жағдайына, оның қаралымы көп болады. Енді бұл жерде мен ойымша сайттардың кінәсі жоқ шығар деп ойлаймын. Жаңа мен сіздерге жоқ, мысалы қара, Марғұлан, сайттың кінәсі жоқ болғанда былай ғой. Енді міндетті түрде сайтқа ақша беру керек деген нәрсе жоқ қой. Мысалы үшін TikTokта Ханата деген біреу бар да, или білмеймін, әйтеуір біреу бар. Инстаграмда бір түрмеге жатқан бір жігіт бар ғой, енді сондай бір адам бар да. Соның бір ютубқа шыққан бір эфирін 100 мың адам қарайды. 100 мың адам қарайды да. Енді сен ақшаңды сол кішкентай адамға бер да, сол енді жарым болса да, әйтеуір бірақ халық соны көреді. Арасында шығып, дәл қазіргі уақытта халықтың түсінбей жатқан тақырыбының бірі мобильді переводтар. Сол мобильді переводтарды өзінің тілімен түсіндіріп беретін болса, ол халықтың тілімен сөйлейді онсыз да. Сол кезде бұл жаңа сапасын арттыру тиімділік. Иә, егер сен сайттарын ешкім қарамай жатса, сайттарын сен 5-10 қаралымнан аспай жатса, сен не қыласың оған ақша беріп? Ешкім оқымай жатса, сен жергілікті сайтында. Ауылда интернет жоқ болатын болса, сен ауылдағы адамның ақысынан алып, сен біреуге беріп жатсың ғой. Сәке, сапаға қатысты мен мынандай жаңағы енді мемлекеттік сатып алу порталы дейді, соған жаңа қарап отырсам, жалпы конкурстық құжаттамада жазылған екен. Жаңағы тапсырыстағы қаралымға нақты өлшемнелерін қойып қойған. Бір қаралым, мысалы, бет жазып қойыпты, жаңағы сайттың жалпы оқырмандар, жалпы қаралымы ай сайын бір продукция 2 миллионнан құрау керек екен, миллионнан асу керек екен, сондай продукциясы болу керек екен сайттарда. Бірақ жаңағы берген өнімде қаралымы 10 мыңнан төмен болмау керек дейді. Бұл тұрғыда кім оларды тексеріп жатыр екен? Иә, енді
рейтинг жаңа рейтингтен басталдық қой, иә? Рейтинг бізде Қазақстанда мынау зон kz дей ма, zero kz деген монополист еліміздің бүкіл СМИ-ді рейтингін жасап жатқан бір компания бар. Оның түбі негізі Ресейден келеді. Өйткені Алматыда орналасқанымен олар көбінесе яғни олар да енді бұл да бизнес болғандықтан енді бұл өзіндік рейтинг жасау, қандай сайт бірінші тұру керек, қандай екінші, мысалы неге сол 10 жылда ұлттық Қазақстан телеарнасы мысалы 10-қа кірмеді, иә, мысалы бірінші, мен білуімше Евразия бірінші арна, КТК сияқты орыс тілді телеарналар, сайттар көбінесе бірінші орында тұрады да, ал қазақ тілді мысалы төменде 10-қа да кірмейтіндері бар. Қазір енді кішкене жағдай өзгерді, бірақ сонда да әлі де мынау рейтинг қарасақ, жаңа сенің де жіберген. Орыс тілді сайттар, орыс тілді ақпараттар екен негізі. Бұл негізі неден байланысты? Бұл капиталдан байланысты, бұл неден байланысты? Кім көбірек ақша береді, кім төлейді, мысалы, иә, қандай орын алғысы келеді. Сондықтан бұл сайттардың негізі меншік иелері, яғни олар ірі, осы біздің нарығымызда, Қазақстан нарығында ірі ойыншылар, саяси ойыншылар дейміз, топтар ма, белгілі бір мүдделес, яғни солардың иелігінде болып жатыр, солардың қолдарында болып жатыр. Әрине сол арқылы олар енді сондай штат, журналистер жұмыс істейді, сосын ал мемлекеттік тұрғысынан әрине олар басқа енді рейтинг болмағандықтан белгілі бір индикаторлар керек, белгілі бір кім талап қою керек. Мүмкін кейде сол мысалы индикаторлар негізгі шешуші болады, мысалы, иә. Өйткені басқа енді амал жоқ, мысалы кейбір енді мемлекеттік қызметкерлерге қандай критерий бойынша оларды нетесіз, мысалы, егер ол Инстаграмда қаралым көп болса, ол критерий емес, мысалы ресми нелерге бұрыннан енді келе жатыр, ол институционалдық тұрғыда. Ал енді сіздің мынау сұрағыңыз неге байланысты? Мынау әлеуметтік желілер мен СМИ-лар кезінде ойладық, СМИ-лар бәрі қалады деп, әлеуметтік желілер көбінесе әлеуметтік желілер басып кетті, бірақ олай болған жоқ. Керісінше СМИ, бұқаралық ақпарат құралдары әлеуметтік желілерге өздерінің парақшаларын ашып, өздері дамыды. Содан кейін олар әртүрлі нелермен амал тәсілдер арқылы өздерінің рейтингтерін ұстап, басқа да нелерін жасап, жобаларын солай аудиторияларын жинады. Сондықтан меніңше ол көбінесе көмектесті бір жағынан. Енді ол жағынан менде ондай қатты қарсылықтарым жоқ. Енді әлеуметтік желілердегі, мысалы, біз енді былтыр көрдік қой, былтыр осы соңғы жылдарда біз телеграм каналдар пайда болғаннан кейін, телеграм каналды ресми түрде Қазақстанда бақ ретінде тіркелді. Мысалы, біз білеміз Абжан, Махамбет Абжан, Казачков телеграм каналдары, солар көп аудитория жинай бастады. Ол реалды, нақты қарайтын оқырмандардың саны ретінде. Өйткені шын мәнінде, мысалы, ол жерде статистика индикаторы көрініп жатыр. Бірақ ол мемлекетке өте жалпы бір адамның қолында болған соң, бұл өте қалай айтады? Қауіп бар. Ол адамдар қауіп бар, иә. Басқасын Сәкен айтып кетті ғой, жаңа бопсалау мәселесі деген сияқты. Иә, сондықтан оларда енді кішкене тиді ғой қазір енді қатты. Бірақ телеграм каналдар әрине де олар да дамып жатыр, өздерінің сегменттерін тапты, өздерінің оқырмандарын тапты. Бірақ әлеуметтік желілер, бірақ олар тікелей өздері әлеуметтік бақ ретінде, тәуелсіз бақ ретінде саналмайды. Олар көбінесе сол бір. Сәке, бізде жаңа айттық қой, зумның уақыты ұзақ болмайды, жарты сағат, бір тоқ етерін айтайық. Жалпы бұл жерде сапа мәселесін қозғайық. Өткенде әлеуметтік желіде Facebook парақшасында Ақерке деген қарындасымыз Адырна деген сайтқа қатысты мынандай пікір қалыптастырды. Жалпы Адырна сайты, мен кейс ретінде айтып отырмын, мемлекеттік бюджеттен қаржыландырады екен деген сияқты. Сосын мен ойладым, мемлекеттік енді нарықтық жүйе ғой, мемлекет беріп тұрғансын, ол бәсекеге ортаға кіріп, сөйтіп конкурсып неде алады негізде. Мен ойымша мәселе басқа жағынан көтеру керек ау деймін, сапа жағынан. Жаңа Сәке, сіз жақсы айттыңыз ғой, анау көшіріп қоя береді деп, иә? Мен соны байқадым, өткенде бір ақпарат іздегем, осы неге байланысты, бір заңға байланысты. Сол заңның жаңағы несін,
жаңа ақпарат несі бар ғой, бір 4 абзацтан тұратын. Сол 4-5 сайтта бір мәтін жүрді. Бірақ олар жаңағы сайтқа сілтеме жасайды екен. Мысалы, біз мынау сайттан алдық, немесе үкіметтің ресми парақшасынан деген сияқты алады да таратады. Мен ойымша, олар өзінің индикаторын орындап тұр, ақпаратты берді. Иә, мысалы, мемлекеттің жаңа тапсырысы бойынша сол заңға қатысты жаңағы бағдарламаларды жариялады. Бірақ мәселе оның бірінші жаңағы біреуден көшіріп алғаны, екіншіден сол қаралым негізгі жаңағы ауылдағы болсын, негізгі жаңағы мақсатты көздері бар ғой, адамдар аудиторияға жетпей жатса, мүмкін сол жағынан баса назар аударған дұрыс шығар деп ойлаймын мен. Сапаны арттыруда. Біздің мақсат ақпаратты беру ғой негізі. Сайттар кім алса ол алсын, ол конкурспен түсіп алды, бірақ ақпаратты қалада Жоқ, о жеткізу. жерде, Мысалы, Маке, о Сәкен, жерде бір кейс білесіз ба? сайттың сен келсем, сен Кім алса ол алып кейсін, отқан жоқ қой. аха, Вот именно мәселе сода болып тұрған жоқ қой. Ол әкімшілік бағанағы тендерді жариялағанда кім болса сол алып жатқан жоқ қой оны. Оны белгілі бір көзделген адамдар ғана алып жатыр. Оның өзінің лотты мынандай деп өздерінің арасында жібереді, сол адамдар ғана ұтады. А так, егер оның сырттың адамы негізі, шынымен де егер акиматтың берген бағанағы тендерін сырттың адам ұтып алатын болса, акимат одан ертең требовать ете алады. Ей, сен мынадан 100 мың қаралым дегенің, сен айналайын 5 мың қаралым жасапсың. Давай ақшаны қайтар деп айта алады да. Ондай болмағаннан кейін ол шынымен о жерде бәсекелесіп кіріп жатқан жоқ о жерде адамдар. Әйтпесе қалай ол 3 қаралым беріп жатқан сайттар қандай мақсатта алып жатыр ол тендерді? Сол ғой мәселе, ол о жерде тамыр таныс. Екіншіден, бізде білесіз бе, қазіргі уақытта андай блогер дегендердің заңмен бір реттей алмайды да. Соны бағанағы біреудің бір сайты майты болатын болса, соған ақша беріп, әзірге бұл уақытша осымен жауып отыр ол нәрселерді. Жалпы мен ойлаймын, егер бұл нәрсе ол акиматтың өзінен де кінә бар, егер акиматтың жұмысы бәрі 100% заңды болатын болса, артында ешқандай бағанағы блогерлер болсын, бір заңмен соны қадағалап отқан адамдар оны бір кінәрі таппайтын болса, акимат айтады адамдарға: ей, айналайындар, жөндеріңмен жүріңдер, білгендерін қылыңдар, біз өзіміз жұмыс жасаймыз, біз мынандай ақпарат беру үшін мынандай тендер жариялаймыз, оны сен ұтасың ба, бағанағы басқа біреу ұта ма, біздің шатағымыз жоқ, біздің нақты біздің требовать етіп жатқан нәрсемізді орындап берсе болды. О жерде ондай нәрсе болмай жатқаннан кейін барып сол нәрсені айтып жатырмын. Бізде шынымен де андай керек емес сайтты ұстап тұрып, копи-пестпен ғана айналыса отырып, күніге бір 5 ақпаратты шығарып, одан бір 2-3 қаралым ғана алып отыратын сайттарды өртеп жіберу керек деп. Болмаса өзінің енді тендер бермеу керек деген сияқты, мемлекеттік неге қатыстырмау керек. Иә. Дұрыс. Енді мынандай сұрақ, қорытындылап жіберсек, жалпы сапаны арттыру үшін не істеу керек мемлекеттік билік? Сапаны арттыру үшін билік шынымен де ашық түрде бәсекелесетін сайттарға мүмкіндік беру керек. Сол кезде сайттар бағанағы кіреді, ұтады, жұмысын дұрыс жасайды. Олар уже оның сайтына адам көп кіру үшін бірінші ақпарат беруге тырысады. Біз не үшін бірінші ақпаратты іздеген кезде тастан қараймыз, сенімді боламыз, Рeuterстен қараймыз, сенімді боламыз, хотя бы Қазақстан сайттарының ішінде. Мен өзім шынын айтайын, мен Тенгриньюсқа кіремін да, мен уже Казинформға кіремін, менде уже сенімділік пайда болады да. Мен бағанағы ақ пен жасыл, көк пен сары, ойбайлатамыз, бір байлағыламыз деген сайттарға мен сенбеймін, оның ішінде ақпаратқа да сенбеймін. Олар өйткені копи-пестпен отыр да. Сондай кезде сайтқа шынымен де адам кіру үшін бірінші сен қызықты ақпарат беретін болсаң, адамдар Google-дан қарайды да, бірінші сен сайтында шығып тұратын болса, ақпарат саған кіреді, көреді, сенде қаралым болады. Сәке, қызықты ақпаратты ба, әлде ақпаратты қызықты қылып беру керек па? Мәселе сода шығар. Жоқ, енді шынымен де сен ақшаңды алғаннан кейін соған сәйкес жұмыс жасау керек деймін да. Бағанағы сен сайтыңа бір журналистке ақша бергеннен кейін барып, ол журналистік зерттеу жүргізу керек. Ол шынымен бір нәрселерді тауып, сол кезде жұмыстың нәтижесі көрінеді. Қорайшын копи-пестпен отырғаннан кейін, о жерде бір не жұмыс болмайды, не нәтиже болмайды. Әшейін бір-бірінің аузын уақытша жабу. Былай, мен өзім былай көргім келеді.
қазіргі таңда бәсеке ортасы қалыптасты. Өзің айттың ғой, білмеймін, рас па өтірік, мыңға жуық деген енді сайт мен көрмеппін. Мен өзім байқап жүргенім бір 20-30-дай бар. Бірақ енді алпауыты ішіне оннан жоқ аспайды. вот 20-30 сайтты мен қазір былай айтып бере саламын ғой, көп, ол мыңға жуық сайт бар екен, ресми кәдімгідей Қазақстанда тіркелген, жұмыс істейтін бар, істемейтін бар жалпы. Бірақ енді бәрі тендер алмайтын шығар. Тендер алғандар сол бір 20-30-дан айналасы шығар. Мемлекетпен жұмыс істейтін. Жоқ, ол тендер алмаса, ана сайттардың 90% жабылып қалады. Ол қалай күн көреді? Ол сайттардың ішіне кіріп қарашы, ол жерде ешқандай жарнама жоқ. Ол жерде ешқандай жарнама жоқ. Сен сайтыңды асырау үшін не сен өзің бір жерден ақша тауып, бағанағы сайтқа ақша құю керексің, не болмаса жарнамамен күн көру керексің. Ол бір журналист, бір сайт ашып алған журналист. Ол қалай ол бір жерден ақша тауып атпаса, ол үшін солай бір акиматтан ақша алып, сол сайтын асырап, бір журналист отырғызып қояды, оған 300 мың теңге айлық беріп қояды. Анау күніге бір 10 мақала жазып отыр тырылдап. Анаяқтан бір 10 миллион, 15 миллион теңге алса, бір лоттан. Болды, ары қарап. Ақшаның бәрі солай айнала береді. 70-80% маржамен шығады. Әдеке, сіз не қосасыз сапаны арттыруға қатысты? Біздің бәріміз Енді сапа жағынан айтқанда, бұл жаңа копипаст мәселесі, да, яғни ақпаратты қызықтырақ етіп беру. Екінші мәселе жаңағы сапа деген кезде, яғни қаралым санын көбейту. Екі индикатор. Яғни осы екі тұрғыдан егер сәтті болып жатса, әрине ол сапалы басылым немесе сайт, ақпараттық портал болсын. Яғни соның жұмысы сапалы деген сияқты. Сондықтан менің ойымша бұл жерде қазіргі мынау нарықтық жүйесіндеміз ғой енді. Көптеген амалдар, қалай айтады, орысша айтады ғой, мынау все средства хороши деген сияқты. Яғни барлық амал тәсіл, яғни сізге сайт белгілі бір табыс тауып келе жатса, сіз енді ол жерде қарамайсыз, мемлекеттің тапсырысы бойынша немесе басқа да көздерден ақша аласыз ба. Яғни бұл сіздің осы сайтты дамыту үшін арналған не. Сондықтан осы тұрғысынан сайттар енді өмір сүреді. Енді осы нарықта бейімделіп, оған бәсекелес болып жатқан сайттар осылай күн көріп нетіп әрі қарай жұмыс істеп отырады. Ал енді егер дұрыс емесе, әрине ол сайттар ешқандай жұмыс істемейді. Тіпті өздері де, егер жаңа айтып жатқанда 1000 сайт болса да, әсіресе өңірлерде көп мүмкін сайттар ашылады. Бұл сайттардың категориялары да әртүрлі. Мысалы, кейбіреулер республикалық сайттар дейді, немесе өңірлік, немесе мынау бір салаға байланысты тематика, мысалы, бір мысалы біреулер саяси, біреулер тек қана мәдениет саласында, біреу. Соған байланысты енді көп сайттар әртүрлі. Сондықтан меніңше енді жаңа айтқандай саннан сапа шығу керек. Сондықтан неғұрлым сан көп болса, бола берсін, ең бастысы. Олар әрқайсысы енді өзінің несіне байланысты, икемділігіне, дарындылығына. Әрине ол жерде мәселе бар, әрине жемқорлық мәселесі, бірақ бұл мемлекеттің несі ғой, ол бөлек әңгіме сияқты. Ал бұл нарық, мысалы, Рахмет, Әдеке Сәке. Нарықтың талабына сәйкес негізі көп болған дұрыс. Көпшіліктің арасында, сосын өзі бәсеке қабілетті мықтылар шығады. Енді жаңағы тендердің несінде де сіздерге кірмес бұрын мен қарап шықтым, мемлекеттік сатып алу порталында. Енді критериялардың мемлекеттік органдар қойып тұрған сайттарға, ол жаңағы қаралымы дейді. Жалпы қаралымы, сосын жаңағында подписчиктері дейді ғой. Мен ойымша бұл да индикатор болмас деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда жаңағы Сәкен мысал келтірген блогерлерін, мысалы, олардың подписчиктері мен қаралымы әлде қайда жоғары. Мысалы, бірақ ол тұлғаларды, сол бағытта жүрген жалпы сайттарды, блогерлерді мемлекеттік ақпарат таратуға мен ойымша қажет емес деп ойлаймын кей тұрғыда. Әрине, бірақ альтернатива ретінде пайдалы ақпаратты қызықты тарату мақсатында мүмкін керек шығар, жаңа инструмент ретінде, Мысалы, қазір Сәке, самая актуальная тема жаңа декларация деп тұр, всеобще. Соны қарапайым тілде жеткізу керек па деген сияқты ой бар да, жаңағындай. Күлкілі болсын, қандай болсын деген сияқты. Енді қоғамдағы пікірлерді, қоғамдағы мәселелерді
көзі ашық, терең сараптай алатын адамдар бір мәселені қозғаса, мен сол кезде ғана барып үнілем кейде. Вот бұл мәселені бұрын қатты мән бермейтін едім, Сәкен көтерген кезде мен ойландым, рас қарап шықсам сайттар бар екен, и жаңа копипаст действительно бар екен, оның басында мән бермеген. Сол тұрғыда мен ойлаймын, бізде рас әлі де сапаны көтеру бағытында, мен ойым тек қана мемлекеттік орган емес, жаңағы антикор басқа болсын, қоғамдық белсенділер де осыны көтеріп жүрген дұрыс. Өйткені бұл мемлекеттік бюджет, мемлекеттік ақша. Енді алда уақытта қоғамдық бақылау заңы қабылданып жатыр ғой, соған сәйкес кез келген азаматтар қазір бақылауды жасай алады. Сол тұрғыда, ал Әдеке, Сәке, рахмет сіздерге. Эфир сіздердің рұқсаттарыңызбен жариялауға жатады деп ойлаймын. Рахмет. Жақсы. Жақсы, рахмет. Сау болыңыздар. Саған да рахмет. Сау болыңыз.